Хабарымыз жалғастырамыз. Екі қарияны айуандықпен өлтірген қаскөйлер жазаланды. Бүгін облыста қылмыстық істер жөндегі мамандандырылған ауданаралық сотта қазан айында Мамлют ауданда болған қарттардың өліміне қатысты іске нүкте қойылды. Қаншайлерге қандай жаза тағайындалды? Сұрақ жауабы сот процесінде болған әріптесім Мағжан Ахмадинаның материалында. Облыс тұрғындарын дүрліктірген бұл оқиға қазан айының соңында орын алды. Естеріңізде болар, Мамлют ауданында бесіктен белі шықпаған үш жасөспірім екі бірдей қарияны айуандықпен өлтірді деген жаңалық барлық ақпарат көздерінде жария етілген болатын. Бұдан бөлек қаскөйлер қарттардың қаржысын қолды етіп, кейін мәйіттерін ескі құдыққа лақтырып кеткен. Бүгін міне сол қаншайлерге қатысты сот үкім шығарды. Суд приговорил. Виктор Трошекинге Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192-ші бабы 2-ші бөлігі, 1-ші, 3-ші, 4-ші тармағы және 99-ші баптың 2-ші бөлігі, 5-ші тармағы бойынша 5 жылға бас бостандығынан айыру үкімі кесілді. Ол жазасын қатаң режимдегі колонияда өткізетін болады. Дәл осы баптар бойынша Денис Майерді жазаланып 12 жылын жалпы режимдегі темір тордың ар жағында өткізеді. Ал Андрей Майерге қылмыстық кодексінің 192-ші бабы 2-ші бөлігі, 1-ші, 3-ші, 4-ші тармағы және 28-ші баптың 5-ші бөлігі. 5-ші тармағы бойынша 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. 2000-ші жылы толған азамат жазасын жалпы режимдегі колонияда өтемек. Қылмысқа барған қаскөйлердің біреуі ғана 18-ге толған. Қалған ағайынды майырлардың біреуінің жасы 16-ға енді жетіпті. Олар айуандықпен өлтірген Петр мен Варвара Стрельцовтардың отасқандарына 61 жыл болған. Қарттар 4 бала, 11 немере және 7 шөбере тәрбиелеп өсірген. Ең сорақысы сол сот процесі кезінде айыпталушылардың өздерінің кінәлерін түсінуі олардың түрлерінен байқалған да жоқ. Оның үстіне жәбірленушілерден кешірім де сұрамаған. Олар кәмелетке толмағандықтан осы жасқа қарастырылған жоғары деген жаза берілді. Әрине, сот шешіміне көңіліміз толады. Ата-анамыз өмір бойы жұмыс істеп, біздерге үлгі болатын. Тағы қанішерлер 2 миллион теңге моральдық және 250 мың теңгеден астам материалдық шығынды өтеулері тиіс. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.